Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен анемия кезінде темір препараттарын қалай қабылдау керек деген тақырыпты қозғағым келіп отыр. Ең біріншіден темір препараттарын міндетті түрде дәрігер тағайындауы тиіс. Анемия екенін біліп, ата-аналар жайдан жай өздері барып емдеуіне болмайды. Екіншіден, егер де балаңызда ОРВИ, яғни грипп болып ауырып тұрса, немесе бронхит, пневмония болса, темір препараттарын беруді уақытша тоқтата тұру керек. Үшіншіден, егер де балаңыз кішкентай жаста ма, үлкен жаста ма, соған байланысты қай түрін таңдау керек деген сұраққа келетін болсақ, темір препараттарының өзінің сұйық түрі болады, таблетка түрінде, немесе укол түрінде тағайындалатын түрлері болады. Укол түрінде, егер де балада ауыр дәрежелі анемия болса, онда стационарға жатқызылып, укол түрінде салып, яғни бұлшықетке енгізіп емделеді. Ал кішкентай балаларға негізі сироп түрін таңдаған дұрыс. Және оның эквивалентті және үшвалентті деген түрлері болады. Эквивалентті түрін таңдауға кеңес берем, себебі ол асқазан ішек жолдары арқылы өте жақсы сіңіріледі. Сонымен қатар оның құрамында витамин С, яғни аскорбин қышқылы болуын қадағалаңыз. Себебі витамин С не істейді? Темірдің екі дәрежелі эквивалентті темір препаратын үшвалентіге алмасуын тежеп тұрады. Тағы қойылатын сұрақ, ол темір препаратын қай уақытта ішкен дұрыс? Тамаққа дейін ба, тамақтан кейін ба деп сұрап жатады. Негізі тамаққа дейін 30 минут бұрын ішкен дұрыс. Ешқашанда тамақтан кейін ішуге болмайды. Неге? Себебі ол темірдің сіңуін бұзады. Және де сүт, шай қосып ішуге болмайды, сумен ішу керек. Тағы бір ескеретін нәрсе, балаңызда асқазан ішек жолдарында қабыну процесі бар болса, егер де язва болатын болса, онда яғни ол деген сөз ішіп жатқан темір препараты дұрыс сіңбейді деген сөз. Сондықтан басқа, яғни бұлшықетке енгізу түрін таңдау керек емдеу барысында. Профилактика мақсатында анемия бар ма, жоқ па, соны білу үшін 6 айда бір рет балаңызға жалпы қан талдамасын тапсыртып тұрыңыз. Егер де анемия болса, егер дем қойып емдейтін болсаңыз, 100% емделетін ауру болып саналады. Егер де анемия бар екенін білсеңіз, мән бермей, емдемей, олай жүрмеңіз. Себебі анемия көп аурулардың бірінші себебі болып саналады. Ондай балалардың иммунитеті төмен болады, әлсіздік болады, жиі ауырып қала беретін болады. Бұл деген сөз себебі клеткалардағы гипоксия болып саналады. Дұрыс оттегінің тасымалдануы жүрмейді. Сондықтан да егер анемия болса, оны емдеңіздер, дәрігерден тағайындауды алыңыздар. Және мен айтып өткен принциптарға сүйене отырып, темір препараттарын берулеріңізге болады.